Сегіз аяқ. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған. Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сенде сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бахра әл алмас. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ, ой құлақ. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердең наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда қайрат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Қайнайды қаның, ашиды жаның, мінездерін көргенде, жігерлен сілкін, қайраттан беркін, деп насихат бергенде. Ұятсыз арсыз салтынан, қалғып кетер артынан. Аулаққа шықпай, сыбырлап бұқпай, мейірленбеш еш сөзге. Пайдасыз ақыл, байлаусыз тақыл, атадан ойы өзге. Санасыз ойсыз жар емес, өз ойында ар емес. Тасыса өсек, ысқыртса кесек, құмардан әбден шыққаны. Күпілдек мақтан, табытын қаққан, аңдығаны баққаны. Ынсап ұят терең ой ойлаған жан жоқ жауып қой. Болмасын кекшіл, болсайшы көпшіл, жан аямай кәсіп қыл, орынсыз ыржаң, болымсыз қылжаң, болама дәулет нәсіп бұл. Еңбек қылсаң ерінбей, тояды қарның тіленбей. Егіннің ебін, сауданың тегін, үйреніп ойлан, мал ізде. Адал бол, бай тап, адам бол, мал тап. Қуансаң қуан сол кезде. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос. Малыңды жауға, басыңды дауға, қор қылма, қорға татулас, өтірік ұрлық, өкімет зорлық, құрысын көзің ашылмас. Ұятың арың оянсын, бұл сөзімді ойлансын. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын. Таласып босқа, жау болып досқа, қор болып құрып барарсың. Өтірік шағым толды ғой, өкінер уақытың болды ғой. Жұмыссыз сандал, еріксіз малдал деген кім бар сендерге? Қулықты көргіш, сұмдықты білгіш, табылар кісі жөндерге. 3-4 жылғы әдетің өзіңе болар жендетің. Ауырма тәнім, ауырды жаным, қаңғыртты қысты басымды. Тарылды көкірек, қысылды жүрек, ағызды сығып жасымды. Сүйеніп күлкі тоқтыққа, тартыпты өнер жоқтыққа. Қайратым мәлім, келмейді әлім, мақсұт алыс өмір шақ. Өткен соң базар, қайтқан соң ажар, не болады құрғожақ. Қош деп айтар жол емес, жол азығым мол емес. Бір кісі мыңға, жөн кісі сұмға, әлі жетер заман жоқ. Қадірлі басым, қайратты жасым, айғаймен кетті амал жоқ. Болмасқа болып қара тер, қорлықпен өткен қу өмір. Сөзуар білгіш, законшік көргіш, атанбақ, мақсұт мақтанбақ. Жасқанып қорқып, жорғалап жортып, еленсе елің баптанбақ. Қарғағанын жер қылмақ, алдағанын зор қылмақ. Қош, қорықты елің, қорқытып сенің, өнерің қайсы айтып бер. Ел аңдып сені, сен аңдып оны, қылт еткізбей бағып көр. Ойнашыл қатын болса қар, аңдыған ерде қалма ар. Көмексіз көзің, бір жалғыз өзің, бағалмай басың сандалар. Бауырыңа тартқан, сырыңды айтқан, сырласың сырт айналар. Ол қаны бұзық ұрқар, қапысып тауып сен алар. Басы көзі қан боп, арқа басы шаң боп, және тұрып жалпылдап. Жығылып тұрып, буыны құрып, тағы қуып салпылдап. Абуйыр қайда, ар қайда, әз басыңа не пайда? Ит үрсе бала, таяғын ала, қуады итпен кектесіп. Ұрысқансып ой деп, Ұят деп қой деп, үлкендер тияр тек десіп. Оны білсең мұның не, мен де ұят іс қылдым де. Білгенге жол бос, болсайшы қол бос, талаптың дәмін татуға. Білмеген соқыр қайғысыз отыр, тамағы тойса жатуға. Не ол емес, бұл емес, менің де күнім күн емес. Ғылымды іздеп, дүниені көздеп, екі жаққа үңілдім. Құлағын салмас, тіліңді алмас, көп адамнан түңілдім. Екі кеме құйрығын, ұста жетсін бұйрығың. Жартасқа бардым, күнді айғай салдым, онан да шықты жаңғырық. Естісем үнін, білсем деп жөнін, көп іздедім қаңғырып. Баяғы жартас бір жартас, қаңқ етер түкті байқамас. Жаяуы қапты, атысты шапты, қайырылып сөзді кім ұқсын. Іште дерт қалың, ауыздан жалын, бұрқ етіп көзден жас шықсын. Күйдірген соң шыдатпай, қоям екен жылатпай. Мамықтан төсек, тастай боп кесек, жанбасқа батар ұйқы жоқ. Сыбыр боп сөзі, мәз болып өзі, ойланар елдің сиқы жоқ. Баяғы қулық бір алдау, қысылған жерде жанжалдау. Атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ. Ағайын бек көп, айтамын ептеп, сөзімді ұғар елім жоқ. Моласындай бақсының, жалғыз қалдым, дәп шыным. Назарларыңызға рахмет. Канал ұнаса тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіз.